Құрметті оқушылар, бүгінгі сынып сағатымыздың тақырыбы білімім отаныма. 9-11 сынып мектеп өміріндегі ең маңызды кезеңдердің бірі. Себебі осы уақытта оқушы біртіндеп болашақ мамандығына, өмірлік бағытына, жауапкершілігіне жақындайды. Бастауыш сыныпта білім жалпы даму үшін керек болса, жоғары сыныпта білім нақты мақсатқа айналады. Мамандық таңдау, емтихан тапсыру, колледжге немесе университетке түсу, кәсіби жол бастау. Бүгінгі әлемде мамандықтар тез өзгеріп жатыр. Бұрын болмаған жаңа салалар пайда болды. Жасанды интеллект, киберқауіпсіздік, биотехнология, деректер талдауы, робототехника, экология, цифрлық медицина, халықаралық логистика. Бірақ бір нәрсе өзгермейді. Қай салада болсаң да, мықты білім, тәртіп, жауапкершілік және үздіксіз даму керек. Қазақстанда 2025-2026 оқу жылының басында 116 жоғары оқу орны жұмыс істеген. Студенттердің жалпы саны 678.100 адам болған. Сонымен қатар елімізде 559 колледж жұмыс істеген. Бұл жастарға таңдау мүмкіндігі бар деген сөз. Бірақ мүмкіндік көп болған сайын жауапкершілік те артады. Себебі мамандықты кездейсоқ таңдау болашақта қиналуға әкелуі мүмкін. Ал саналы таңдау үшін оқушы өзін тануы керек. Менің қабілетім қандай? Қай пән маған жақын? Қай салада елге пайдалы бола аламын? Менің еңбегім қоғамға қандай пайда әкеледі? Қазір әлемде бәсеке өте жоғары. Бір мамандыққа тек Қазақстан жастар ғана емес, әлемнің түкпір-түкпіріндегі білімді жастар да дайындалып жатыр. IT саласында сенің бәсекелесің басқа елдегі бағдарламаушы болуы мүмкін. Медицинада әлемдік стандартпен жұмыс істейтін дәрігер. Ғылымда халықаралық зерттеулер жүргізетін жас ғалым. Бизнес пен инженерияда жаңа технологияны тез меңгеретін мамандар. Сондықтан бүгінгі алған білімің жай ғана мектеп бағдарламасы емес, ол болашақ кәсібіңнің іргетасы. Математика логикалық ойлауды дамытады, тілдер ақпаратқа жол ашады. Тарих елдің өткенін түсінуге көмектеседі. Биология мен химия, медицина, экология, фармацевтика салаларына негіз болады. Физика, инженерия, энергетика, технологияға жол ашады. Информатика цифрлық әлемге кірудің кілті. Елімізде өз білімін отанына арнаған тұлғалар көп. Қаныш Сәтбаев ғылым мен геология саласында Қазақстанның дамуына үлкен үлес қосты. Төрегелді Шарманов медицина және тағамтану ғылымында ел денсаулығына қызмет етті. Отандық ғылымда Казвак вакцинасының жасалуымен байланысты қазақстандық ғылымдар еңбегі де білім мен ғылымның ел қауіпсіздігі үшін маңызды екенін көрсетті. Бұл мысалдар бізге бір ой айтады. Отанға қызмет ету тек әскери қызмет немесе мемлекеттік қызмет емес. Дәрігер де отанға қызмет етеді, мұғалім де отанға қызмет етеді. Инженер де, ғалым да, кәсіпкер де, фермер де, эколог да, IT маманда еліне еңбек ете алады. Ең бастысы өз ісіңді сапалы жасау. Себебі сапалы білім алған адам ғана сапалы еңбек ете алады. Ал сапалы еңбек елдің дамуына әсер етеді. Құрметті оқушылар, 9, 10, 11 сыныпта уақыт өте бағалы. 1 жыл, 2 жыл тез өтеді. Бүгінгі дайындық, ертеңгі нәтиже. Бүгінгі тәртіп, ертеңгі еркіндік. Бүгінгі білім, ертеңгі мамандық. Сондықтан өздеріңізге бүгін мынадай сұрақ қойыңыздар. Мен қандай маман болғым келеді? Сол мамандыққа жету үшін бүгін не істеп жүрмін? Менің білімім ертең отаныма қандай пайда келеді? Білімім отаныма дегеніміз, мен өз болашағымды құра отырып, елімнің болашағына үлес қосамын деген сөз.